Ассаламу алейкум, қадірмен көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар студияда Алмат Хамид Сурда, аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгінгі хабарда көретіндеріңіз. Облыста блокбекеттер қайта қойылмайды, есесіне шектеу бар. Облыс бас санитарының қаулысына жаңа өзгерістер енгізілді. Басқа жерде аудан арасында, облыс арасында шыққан жерде блокпосты, санитарлық посты болмайды. Алагөл ауданында биыл бірқатар нысан күрделі жөндеуден өтеді. Жұмыспен қамтудың жол картасымен 1200 адам жұмысқа тартылады. Жөндеу жұмыстар жүріп жатыр. Өзімізде осы мектепке өркендесінде үлесімізді қосып жатырмыз. Үштөбелік ерікті Екатерина Серегинаға көмек қажет. Лидер Кейзет волонтерлік ұйымының үйлестірушісі 7 жылдан бері жаман аурумен ауырады. Біздің Қазақстанда мұндай ем түрі жоқ, тек шетелде ғана. Облыс аумағына блокбекеттер қайта қойылмайды, есесіне шектеулер бар. Мәселен, облыс орталығындағы сауда орталықтары таңғы сағат 10-нан кешкі 17:00-ге дейін, ал азық-түлік базарлары түскі сағат 3-ке дейін жұмыс істейді. Тамақтану орындары, мейрамхана, дәмханалар болса, түнгі сағат 23:00-ге дейін қызмет көрсетеді. Қаулыдағы жаңа өзгерістерді бүгін облыстың бас санитар дәрігері таныстырды. Қайрат Баймұхамбетовтің айтуынша, өңірде карантин шаралары қайтадан күшейтілді. Алайда Талдықорған аумағына блокбекеттер орнатылмайды. Дегенмен Қапшығай су жағалауындағы автожолдарға мобильді посттар қойылады. Осы жолы ешқандай босаңсыту режимі болмайды. Ал енді санитарный пост, блокпост дегендер олар қойылмайтын болды. Және комиссиямен біз көп қарап, талқылап, шештік. Тек қана сол және Қапшығайдың жанына, Іле ауданы жанындағы 4 мобильдік топ құрамыз, мобильдік пост. Сол жерде мына суық суға бармасын деп. Өйткені кісілер тоңып қалып жатыр, тоңып қалған адам ауырады, ауырған адамға вирус тез жұғады. Оның үстіне ана суға кету жағдайлары толы болып жатыр. Сондықтан су жылиды, сол кезде ана эпид ахуал тұрақтанады, сол кезде бәрін ашамыз. Облыста сауда нысандарының карантин талаптарын сақтауы әлі де бақылауда. Бұл жылы рейдтік жұмыс Талғар мен Еңбекшіқазы ауданында жалғасты. Талғар ауданында кәсіпкерлік субъектілердің 80% жұмыс істеп жатыр. Барлығы шағын және орта бизнес нысаны. Айта кетейік, аймақтағы әрбір мекеме жұмысы үнемі жергілікті биліктің тұрақты бақылауында. Рейд барысында халыққа қызмет көрсету орындары, ірі дүкендер мен бөлшек сауда базарлары тексерілді. Мұнда санитарлық талаптар толық сақталыпты. Шектеулі уақыт режимі де енгізілген. Келушілер қызуы өлшенеді, қорғаныс құралдарынсыз нысанға кіргізілмейді. Мы администрация рынка. Тәуіп базарының әкімшілігі осында инфекция жүріп жатқан уақытта жұмыстарын барынша күшейтті. Мұндағы таңғы 7-ден 10-ға дейін дайындық жұмыстары жүргізіледі. Дезинфекциялық растворды дайындаймыз, санитайзерларды уақытмен ауыстырамыз. Саудагерлерге 5 бетперде және медициналық қолғап күнделікті беріліп отырады. Еңбекшіқазы ауданында 19 мыңнан аса шағын және орта бизнес нысаны бар. Арнайы құрылған мониторинг тобы бұл аймақтағы тұрмыстық техникалар сату дүкендерін, халыққа қызмет көрсету орталықтарын және тамақтану орындарын тексерді. Нәтижесінде Сабыржан супермаркеті сынақтан сәтті өтті. Әкімшілік касса қызметкерлерін бетперде, қорғаныс құралдарымен қамтамасыз етіпті. Дүкенде санитарлық құрылғылар орнатылған, келушілер санына шектеу де қойылыпты. Еңбекшіқазақ районы с целью профилактики коронавирусной инфекции. Еңбекшіқазақ ауданында коронавирустық инфекцияның алдын алу мақсатында аудан әкімінің бұйрығымен 26 мобильді топ құрылған. Күн сайын мониторинг жүргізіледі. Жалпы рейдтік тексерулер басталғаннан бері 40 құқық бұзушылық факті анықталып, хаттама толтырылды. Барлығы сотқа жолданды. Нәтижесінде 38-іне айыппұл салынып, екеуі қамаққа алынды. Жалпы өңір аймақтарында індетке шалдыққандар саны азаймай тұр. Тіпті күн сайын деректер тіркелуде. Сондықтан рейдтік жұмыстар алдағы уақытта да қатаң түрде жалғаса береді. Меруерт Қыдырбайқызы, Адель Ақжаркенова, Ербол Атантелов, Жетісу телеарнасы. Алагөл ауданында жарты ғасырға жуық жөндеу көрмеген нысандар қалыпқа келтіріліп жатыр. Жұмыспен қамтудың жол картасы аясында мәдениет үйі, мектеп, ауыларалық ауыл ішілік жолдар жасалуда. Бұл бағытқа 4 миллиард 717 миллион теңге бөлінген. Екі қолға бір күрек іздеген 1200-ге жуық тұрғында еңбекпен қамту жоспарда.
Жол картасы арқылы жаңарып жатқан бір нысан үш бұлақтағы мәдениет үйі. Іргетасы 1984 жылы қаланған. Содан беріп бірде-бір жөндеу көрмепті. Әбден тозған өнер ошағына қазіргі күні күрделі жөндеу жүргізіліп жатыр. Құрылыс жұмыстары мамырдың бірінде басталған. Жоспар бойынша тамыздың аяғында аяқталады. Іші сырты қажетті құрал-жабдықтармен қамтылып, жаңа кейіпке енбек. Оған өңір қазынасынан 336 миллион теңге бөлінген. Нысандағы жұмыс 1 мамырдан басталды, осы тамыз айының 25-сінде бітеді. Қазіргі нақты жүріп жатқан жұмыстар бұзу жұмыстары. Қырып, бұзып, жаңадан қойылу керек. Біздің фирманың 86 адам бар, және осы ауылдың жол картасы бойынша жұмысқа келген адамдар 86 адам. Ауылдағы безродных мектебі де құлаудың азақ алдында тұрған. Тозығы жеткен бұл нысанда жол картасымен қаржы бөлініп, жаңартылып жатыр. Жоспар бойынша үш қабатты білім ошағы жаңа оқу жылында қолданысқа берілмек. Заманауи спорт зал, асхана, жеке стадион қарастырылған. Құрылысына 80 жергілікті тұрғын тартылып отыр. Жол картасы бағдарламасы бойынша тез арада өшеге жұмысқа орналасып, талай жыл жұмыс жүрген болатынмын. Бұның алдында жұмыс жүргенін алдында осы мектепті жұмыс істеген. Өзім осы мектепті оқып, осы мектепті бітірген болатынмын. Ауылға жол түсіп жатыр, күрделі жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Өзімізде осы мектепке өркендесінде үлесімізді қосып жатырмыз. Жалпы Алматы облысында жұмыспен қамтудың жол картасын жүзеге асыруға 109,2 миллиард теңге бөлінген. Соның нәтижесінде аймақтағы еңбек нарығына сұраныс артқан. Бүгінде 5000-ға жуық жұмыссыз еңбекпен қамтылды. Жылдық жоспар 23000-ға жуық жетісулықты жұмыспен қамту көзделген. Қазір осы мақсатта 977 жоба мақұлданып, аудан-аудандарда жұмысы басталып кетті. Соның 53-і осы Алакөл ауданында іске асады. Камшат Мухамеджан, Абзал Нүсіп, Жетсу арнасы, Алакөл ауданынан. Жамбыл ауданда қысқы мал азығын дайындау науқаны қарқынды жүріп жатыр. Қыстың қамын жаз ойлаған шаруалар ауа райының қолайлы сәтін пайдаланып, көк шөпті жауын шашынға орындырмай жинап алуға кіріскен. Шұрайлы өлкедегі шабындықтың биылғы шығымын тілшімізден білейік. Жамбыл ауданында 1150 бастан аса сапалы сауынды сиыр ұстап отырған ірі шаруашылықтың бірі Табыс сүт тауарлы фирмасы. Қарақыстақ ауылында орналасқан сиырдың сүті тілінде демекші ірі қараның бүйірі шықпай сүті көбеймейді. Ал осы малдың қысқы күтімі үшін де ерекше дайындық, яғни 5000 рулон шөп пен 11000 тоннадан аса семаж мен сүрлем қажет. Сондықтан фирма жауаптылары өздеріне тиесілі 400 гектар жоңышқа алқабына орақ салуға асыққан. Қазғатар тізілген техникалардың бір легі алқаптағы азықтың тігін жықса, екіншісі дегдіген дестені жинап бау байлауға кірісіп жатыр. Суық төбенің көктемі биыл жауын шашынды болды, жер шөлдемеді дейді шаруалар. Сәйкесінше көк шалғыны да бітік көтеріліп, кісі бойлап шыққан. Жаңағы 650 гектар жердің енді 30-35% шабылды деп есептейміз. Енді көбінісін 60-70% жаңағы сенажға айдасақ па деп тұрмыз. Сенажға айдағанда жаңағы бір техника сынып тұр, сол жүрсе, соң көйін негізгі сенажға болайын деп тұр, 80% сенажға кетейін деп тұр. Ал аймақтағы шағын немесе ұсақ шаруашылықтарда құрғырап отырған жоқ. Қолда бар шабындық пен жоңышқалық алқаптарға ерте барып кеш қайтып, мал азығын дайындауға білек сыбана кіріскен. Соның бірі Жамбыл ауылдық округіндегі Айбек шаруа қожалығы. 4 гектар жоңышқа алқабына түскен техникалары да жеткілікті. Іс басындағылар бірер күнде бар шаруаны соңына жеткіземіз деп отыр. Бір аптадай болды осы бастағалы науқан жүріп жатқалы. Жалпы осы гектарына 200 түктей жаман емес, жақсы беріп атыр биыл өнім. Малымызға да қалған артылған сатып неткенімізге де бәрі жақсы қолайлы болып тұр. Дала төсінде көрген көздің жауын алып, әр қадам сайын бүк түсіп жатқан сансыз шөп оромдарына қарап көңіліміз тояды. Шөп көп болса тапшылық болмайды, бағада шарықтамайды. Тиісінше, мына кішкене престердің бағасы биыл 500-550 теңгеден болып жатқан көрінеді. Жамбыл ауданында дәл осы кезде шаруалар үшін таңның атысы, кештің батысы тыным жоқ, шөп шабу науқаны қызып тұр. Мысалы, мына менің алдымдағы мына бір пресс шөпті көтеріп көрсек, шамасы 15 келе шамасында шығуы мүмкін. Міне көрдіңіз ба? Суға тигізбей, жаңбырға тигізбей, шірітіп алмай, міне көздің жауын алатындай көк бөмбек қып былай жиналып алған шөпті
жеген малдың да таңдайынан кетпейтін шығар. Биылда жамбыл шаруалары жеңілдетілген бағадағы жанар жағармайдан өз үлестерін алды. Сонымен қатар өңірге ауыл шаруашылығын қолдау қор арқылы жалпы 15 шақты ірі техника сатып алынған. Сондықтан аудан көлеміндегі 40 мың гектардан аса жоңышқалық пен 9 мың гектар шабындықтағы кезекті науқан өз уағында аяқталады дейді сала жауаптылары. Әрі биылғыдай берекелі жылы аудан шаруалары өзге өңірлерден жылдағыдай шөп сатып алмаймыз деп отыр. Шаруа жалтарының бәрінің өзінің техникалары бар, бәрі шауып жатыр, бәрі жерде шөп жақсы шықты. Сондықтан басқа аудандардан аламыз деп ойламаймыз. Өзіміз енді біреуге бермесек, биыл көктемгі дала жұмыстарына 1250 тонна жанармай берілген, соның біз 435 тоннасын жаңағы не берген өтініш бергендер, соларын бәрі алып жатыр 165 теңгеден. Осылайша ақындар мен батырлар еліндегі төрт түліктің қысқазығын дайындау науқаны маусымның 10-15-терінде толықтай аяқталады деп күтіліп отыр. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жеткешев, Жетісу арнасы. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің жұмысы ауырды. Қызметкерлер облыс аумағында профилактикалық шараларды жиілетті. Себебі өрт қауіпсіздік айлығы мен шомылу маусымы басталды. Ережені сақтамау салдарынан дала өрттері мен қайғылы жағдайлар орын алуы мүмкін. Ал Қапшағай қаласында жыл басынан 16 өрт тіркеліп, 65 миллион 370 мың теңгеге залал келген. Жаз шықты, өрт көбейді. Тілсіз жаудан сақтанудың амалын Қапшағай қалалық төтенше жағдайлар бөлімі қызметкерлері қолға алды. Дала өрттерінің алдын алу мақсатында Қапшағай және оған қарасты Шеңгелді, Заречный ауылдық округтерінде өртке қарсы 115 шақырым жолақ жер жыртылды. Сондай-ақ профилактикалық жұмыстар кезінде шаруа қожалықтарымен өрт қауіпсіздігі туралы жиын өтіп, ережелер түсіндірілді. Себебі жыл басынан қала аумағында 35 гектар шөптің жануы тіркелген. Негізінен қала маңында адамдар немқұрайлығынан қамыс көп өртенеді дейді саладағылар. Негізгі дала өрттерінің шығу себебі темекі тұқылын өшірмей лақтырғаннан және де адамдардың жауапкершіліксіз қарауынан шығады. Ал ол өрттен табиғатқа орасан зор зияны тиеді. Сол себепті құрметті қала тұрғындары, сіздерге демалысқа шыққан кезде өрт қауіпсіздік ережесін қатаң сақтауды және от жақпауды ескертеміз. От тілсіз жау. Қапшағайда суға шомылу маусымына дайындық жұмыстары жүргізілуде. Қапшағай жағажайына иелік ететін Қапшағай тұрғын үй жауапкершілігі шектеулі серіктестігі биыл 20 құтқарушыны жұмылдыруды көздейді. Қазіргі кезде жасанды көл жағасында санитарлық тазалау жұмыстары жүріп жатыр. Жағажайда қауіпсіздік ережелері жазылған 17 ақпараттық тақтайша 3 құтқару мұнарасы бар. Ал төтенше жағдайлар бөлімі қызметкерлері маусым алдында тағы 30 ескертпе тақтай орнатпақ. Серіктестік жалдайтын 20 құтқарушыға алғашқы медициналық көмек құтқару тәсілдерін үйретпек. Сотрудниками отдела ЧС города Капчагай. Қапшағайда суға шомылу маусымына дайындық жүргізіп жатырмыз. Десе де қазірдің өзінде суға түсіп жүргендер бар. Суда қауіпсіздік бойынша осы күнге дейін мыңнан аса парақша таратып тастадық. Сондай-ақ өткен жылы маусым кезінде құтқарушы қызметін атқарған 10 азаматқа арнайы куәліктерін бердік. Алдағы күндері тағы да 10 жігітті үйретеміз. Облыстық департамент қызметкерлеріне көп рахмет. Бізге барынша көмек беріп жатыр. Демалушылар қауіпсіздігі үшін Қапшағай су қоймасы жағасында 2 құтқару станциясы, 7 автокөлік, 14 қайық пен 43 құтқарушы тәулік бойы қызмет атқарады. Оған қоса әр демалыс күндері департамент тарапынан қосымша мамандар жіберіліп, алдын алу шараларын өткізеді. Алмат Хамид, Жетісу телеарнасы, Қапшағай. Сондай-ақ төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлері Қапшағай су қоймасынан суға кеткен бойжеткенді құтқарып қалды. Мамандардың айтуынша 1998 жылы жылғы қыз 7 маусымда көл бетіне қайықпен шыққан. Кешкі сағат 23:00 шамасында үрлемелі қайықты қатты жел жағадан алса кетеді. Араға бір сағат салып төтеншеліктер Заря Қапшағай саяжай кооперативінің аумағынан қызды тапты. Солтүстік батыс жағалаудан жағаға жеткізді. Қазір құтқарылған азаматшаның жағдайы қалыпты.
Шартарапқа шолу. Бүгінде әлемде 7 миллион 100 мыңнан аса адам коронавирус шықтырған. Дүниежүлік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 406 мың адам қайтыс болды. Дәрігерлер 3 миллион 467 мыңға жуық науқасты айықтырып қатарға қосқан. Әлем жаңалықтары келесі топтамада. Франциялық компания ұшақта жолаушылар әлеуметтік арақашықтықты сақтау үшін ерекше орындық жасап шығармақ. Ол Interspace Light деп аталады. Ерекшелігі бұрынғы үш орынның ортаңғысы өзгереді. Яғни онда екі адамды бір-бірінен бөліп тұратын қалқан қойылады. Бұл идеяның авторы Сафран Аэроғарш орталығы. Олар COVID-19-дың салдарынан әуе рейстерінің тоқтап қалғанына қапалы. Сондықтан тезірек ұшақ жұмыстары жанданып, туризм дамыса дейді. Қытайдың Гуанси провинциясы су астында қалды. Оған бірнеше күн жауған толассыз жауын себеп. Тасқын салдарынан жүздеген үй су астында қалды. Егіс алқаптары зақымдалған. Жергілікті биліктің мәліметінше табиғи апаттан 49 миллион доллар шығын келген. Қазіргі таңда оқиға орнына жүздеген маман тартылып, тұрғындар эвакуацияланып жатыр. Синоптиктер жаңбырлы күн алдағы күндері де сақталады деп отыр. Солтүстік Осетияда 70 жастағы қария тастан үй тұрғызды. Ол екі қабаттан тұрады. Баспана ішіндегі жиһаздарды да шебер өз қолымен жасапты. Орындықтар ағаштан ойылған. Зейнеткер мұндай ерекше үйді салуға құрылысқа қажет қаржының болмауы себеп дейді. Сондықтан ол жақын жердегі таутастарды теріп пайдаланыпты. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Амина Құдайберген, Жетісу арнасы. Ол қайратты, мойымас мінезмен баршаға үлгі. Үштөбелге ерікті Екатерина Середина, лидер кейзет волонтерлық ұйымының үйлестірушісі. Үш жылдан бері өзгелерге көмектесіп, ерікті атанған. Алайда бұл жолы көмекке өз мұқтаж. Екатерина Середина қатерлі ісікке шалдыққан. Мұны ол 2013 жылы біліпті. Ол кезде жасы 33-те болған. Дәрігерлер бірден қалқанша безіне ота жасайды. Жалғыз бастана басы ауырып, балтыры сыздаса да қайғыға берілмейді. Өйткені кәмелетке толмаған жеткіншектеріне қарайласатын ешкім болмаған. Оларды бағу сырқат ананың мойнында еді. Саудаға шығып еңбек етті. Алайда араға 3 жыл салып, жағдайы күрт нашарлайды. Екінші рет пышаққа түседі. Прогнозы врачей. Онкология институтына барғанымызда бізге отадан кейін жазылып кетесіз деген кепілдік бере алмаймыз деді. 100% кепілдік жоғын жеткізді. Өйткені бұл ауру қай кезде өзін қалай көрсететіні белгісіз екен. Мысалы, бір уақытта еш жерің мазаламай жүреді, кейін қайта пайда болады. Дерт дегеніне көндіріп ақ жатыр. Соңғы жылдары ауру белгілері жиілей түсіп. Басы қысып, жи айналатын болған Алматыда тапсырған сараптамасы ми тамырларының өліп жатқанын көрсеткен. Әрі қарай медициналық тексерулер қатерлі ісік метастаздануының жоқтығын дәлелдеген, бірақ гемангиома омыртқаға артық ет өсу, сонымен қатар дауысының қарлығуы сынды өзге аурулар өршіпті. Күзде алматылық эндокринологтарға қаралдым. Олар радиоактивті йодты қабылдау керек екенін айтты. Бірақ біз мұны білмедік. Маған оны ешкім айтпады. Біздің Қазақстанда мұндай ем түрі жоқ. Тек шетелде ғана. Бойындағы дертіне қарамастан 40 жастағы Екатерина Середина 3 жылдан бері лидер кезет еріктілер ұйымының белсенді мүшесі. Осы уақыт аралығында ол өзге волонтерлармен бірге жүздеген мұқтаж отбасыға көмектесті. Ал төтенше жағдай тұсында жетісулықтарға тегін азық-түлік, дәрі-дәрмек және бетперделер таратқан. Мұнан бөлек бірнеше рет жоғалған балаларды іздестіруге атсалысты. Катя сама также активно участвует. Катя барлық қайырымдылық акцияларына белсенді қатысады. Өзі деме үшін іздестіріп, мұқтаж отбасыларға көмек таратады. Мысалы, төтенше жағдай кезінде екі ай ішінде Үштөбеде 100 азық-түлік қорабын өзі үлестірді. Екатерина қазір үмітпен ғана өмір сүреді. Бойында жігер болса да, жалғыз өзі аты жаман ауруды жеңе алмасын біледі. Өйткені емі Эстония елінде. Оған қажетті қаражатты жұмыссыз ана бүгін ертең жинай алмайды. Егер Екатеринаға қолдау білдіреміз дегендер болса, экранда көрсетілген байланыс нөмірлеріне хабарласа алады. Амина Құдайберген, Бекзат Қажымұқанов, Жетісу арнасы. Талдықорғандағы жас футболшылар карантин ережесін қатаң сақтап дайындалуға көшкен. Аяқдопшылардың жаттығы көрермен түсетеді. Тіпті футболшылардың атаналарына да спорт алаңына кіруге рұқсат жоқ. Басты талап індеттің алдын алу.
Индеттің алдында болашақ стадионда бір сәтте 120 балаға дейін дайындық жүргізетін. Қазір қауіпсіздік шараларының күшеюіне байланысты балғын футболшылар саны 80%-ға қысқарды. Спорт алаңына кірген жас аяқдоп шеберлері арнайы медицина қызметкерінің тексеруінен өтеді. Жаттығу барысында да арақашықтықты сақтау міндетті. Мына өрендер барлық шектеуге қарамастан шеберлігін арттырып, күзде белгіленген ел біріншілігінде топ жаруды көздеп отыр. Қазіргі таңда бір ашық алаңда 30 адамға дейін рұқсат берілген, сол рұқсатпен тренировкамызды бастап жатырмыз. Енді бұларды да қазіргі деңгейінен түсіріп алмауымыз керек, себебі осындай карантин жағдайы бітетінде жағдай болатын болса, алдымызда Қазақстан чемпионаттары бар, Алматы облысының чемпионаттары бар, соған балалар бабында болу керек. Темірлан Манапов биыл 13 жаста, 6 жылдан бері футболмен айналысып келеді. Осы уақыт ішінде түрлі жарыстарға қатысып, аяқ допты меңгеріп қалған. Қазір облыстың жасөспірімдер құрамасында ойнайды, арманы да асқақ. Мен осы футболда 10 жақ қорғашы болып келемін. 10 жақ, сол жақ край жақтарда жүретін игроктарға паспен ассистерді бердім. Сосын гол салуға оларға мүмкіндік бердім. Мен өскенде Жетісу, Астана жақ командаларға түскім келеді. Облыстық футболдан мамандандырылған балалар және жасөспірімдер спорт мектебінде 856 оқушы аяқ допты меңгеруде. Олар карантин ережесіне сай кесте бойынша стадионда кезегімен дайындалады. Індет сейіліп төтенше жағдай алынар болса, күзде белгіленген Қазақстан чемпионатына қатысады. Жарқын Нұрланұлы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Құрметті көрермен, бүгінгі айтар ақпарат осы. Ертеңге дейін аман сау болыңыздар.